Внимание, друзья, представляю вам бойцов. Синий угол. Спортсмену 19 лет. Рост его 175 сантиметров. Его официальный вес 66,3 килограмма. Его профрекорд 2 победы и ни одного поражения. Он чемпион Узбекистана по ММА. Чемпион Узбекистана по рукопашному бою. Чемпион Узбекистана по джит-кундо. Из Узбекистана вот он. Парвиз Насрулаев! Его соперник – красный угол клетки. Бойцу 23 года, рост его 180 сантиметров, его официальный вес 66,3 килограмма. Его профрекорд – 2 победы, ни одного поражения. Он мастер спорта по жек-бежек. Кандидат мастера спорта по борьбе, мастер спорта по рукопашному бою. Представляет бойцовский клуб «Триумф Файтс», город Алматы. Из Казахстана встречайте Дархан Татылбек. Формула боя 3 раунда по 5 минут. Рефери в октагоне Таурынбек Джакаев. Бойцы на середину. Бойцы, правила знаем, не нарушаем. Внимательно слушаем меня. Пусть команды стоп, все действия прекращаем. Покажите красивый, достойный бой. Пожали руки. Удачи. Внимание, первый раунд. Әзірше қолдан келмей жатып. Раундтың басында сәтті бастаған еді. Тағыда. Табылбек тағыда күресіп көруі дейіз. Түсінші соны өзде көздеп жүр. Логиканы часто атакуют. Насрулаев. Тұрсын қайта-қайта ауыстырып тұрады. Байқасын. Вау! Не тағыды. Өте керемет комбинациялар жасайлап қолды. Дело пахнет пропущенным ударом, кажется. Нет, Брден Алхам. Без особых проблем сразу в маунте оказывается. Просто запрыгнул. Армбар. Сейчас будет выходить на армбар. Не стоит, мне кажется, лучше. Перегумес. Одноголовник, бэк, контрол. Да, все-таки чувствуется отсутствие опыта на стороне Насрулаева. Опять-таки напомню, 19 лет этому парню всего их
И два поединка провел профессионал. Мойындал көрен. Жоқ. Әзірше асығар емес. Бұл жерден де оң нәтиже шығаруға болады. Көтеріп алмақшы. Қателігі. Асылбаевтен дабылбек қорғанып шығалды. В этой ситуации пытался перевернуть свою сторону Бабубек, но не удалось. Мне тағы да солақай болып шыға келді. Бұл да біраз кедер келтіріп отыр қазір Дарханға. Өзбек спортшы қайта-қайта тұрысын ауыстырады. Және әлде қайда жылда. Тиген жоқ соққы, бірақ ойы жаман емес. Не кезекті тейкдаун жасап көрмекші. Қарсыласын торға тіреді, қолдан келеді. Минута до окончания. О, его раунду отлично. Сейчас удар коленями в клинче. Жасайтын сәтті таңдай алды. Попадает справа. Қалай ғана, я тайминг жақсы жұмыс жақсы жасайды бұл жерде. Отличное чувство именно ударов у Насырбаева, это стоит отметить. Қолмен соққы жасайтын сәтті өте жақсы таңдай алады. Кейбір сәттерде қашықтықты таба алмай жүрсе де қарсыласының шабуылдарына жауап қайтарып отыр. Если более плотнее, наверное, был бы удар, мне кажется, точно бы оформил нокдаун. Бабубек, но удар пошел по касательной. Я, бундай раунд то багалау өте қиын. Шыны керек. Завершился первый раунд. Да, действительно, очень сложно, конечно же, будет судьям оценивать результаты первой пятиминутки. И кто же в этом раунде стал победителем. Ну, по ощущениям, как будто бы более прессинговал, более активен был. И контроль был в партере, кажется, у Парвиза Насурбаева. Ну, последний момент, последние эпизоды раунда тоже были на стороне Дархана. Я коврик пулу Абденнункун Куригин. Поэтому сложно сказать. Внятный ответ мы получим уже после окончания трех раундов. Или же бой не пройдет всю дистанцию. Раундтың ең қызықты деген сәттерін бір тамашалап шықтық. Барлығы дайын. Екінші раунд түктеміз. Өте тартыс жекпе-жек. Ойластырған шабуылдарын көбі жүзеге аспай жатыр. Екінші раундта не істейді екен? Насырбаев соққы жасамаса да әрдайым сын көрсетуде. Да, постоянно презентует. Дабылбек. Қорған алды. Насырбаев күресі келмейтін сияқты. Өзбек спортшысы. Бірақ күрес қолдан келетінін біліп отырмыз. Алғашқы раундта бұны көрсетіп кетті бізге. Чувствует свое превосходство, обрати внимание, что... Дәл осы бокста басымдық бар екен. Өзі де сезіп отыр, соны қолданға қазір мүмкіншілік іздейтін болады енді. Ол басымдылықты толықтай жүзеге асыру. Тағы лоу кик. Соққы алмасу кезекті. Тоқтағысы келмеді. Насырбаев, алла. Дабылбек. Әр шабуын ойланып барып жасаған жөн бұл. Бұл прилимах и должны быть, на самом деле. Проспекта, два невозможденных бойца. Тепе-теңдік сақтап қалмады бұл жерде. Дабылбектің қателігі және бэк мау. Жоқ, бұл жерде құқындыру екі талай. Но, тем не менее, оформил сейчас позицию. Я, бэк-контрол. Здесь главное опять-таки не отпускать эту руку.
Және денесін қалай қысып ұстап алған назар аударыңыздар. Закрыл треугольник. Иә. На туловище своего оппонента Насрулаев. Бұдан құтылу өте қиын. Сондықтан қазір асықпау керек енді. Насрулаев өте тиімді позиция бар. Дабылбек шабуылдай алмайды. Бұл жерден тек қана қорғануға мәжбүр. Ал Насрулаев қазір қылқындырудың жолдарын іздеу керек. Әрине, бұндай жеңіл-желпі соққылар арқылы спортшының назарын басқа жаққа аударып, мойны ашылған сәтті күтетін болады. Бұл жерде Насрулаевтың бір қателігі болды, бұл өз арқасына жатып алу. Тым болмағанда бір жаққа жатқызуға талпыну керек еді. Олай арқада жатып шабуылдау сәл қиынды. Қарамастан не даже отвечает в этой позиции. Иә. Дабылбек. Бірақ мұндай соққылардың қатты маңыздылығы жоқ екенін түсініп отырмын. Ясно дело, что особо сильный урон они не принесут. Дархан Дабылбек қазір жібермеу керек былай. Аударып көрді. Қарсыласын ішке жатты. Жоқ. Жоқ. Прячется в случае очень грамотно. Бұл жерде бастан қысып алған. Жақты. Қысып ұстап алған екен. Қылқындырғысы жоқ. Бұл жерде тәуекел деп Насрулаевтың өзі қарсыласын ішіне жатқызып көру керек. Кеудесін жерге тіреп бар. Жақсы позиция ие болуға болады. Бекмауттың бұндай түрі сәл ыңғайсыздау. Аяғда қазір әбден шаршауы мүмкін. Да, как долго сможет защищаться из этой позиции Дархан? Міне отырып көрді Насрулаев, бірақ шамагерлері локти сейчас от Парвиза Насрулаев. Міне тағы да шынтақ. Дабылбектің бұл жерден өзінің сондай бір дым жасай алмай жатқан азасы келіп жатқан сияқты қазір. Міне бір қолды қысып алып қазір қорған көруге тырысады. Болады олай жасауға, иә, екі қолды. Екі қолмен қарсыласының бір қолын қысып алып, міне талпынып көрді, бірақ жоқ. Соңғы 30 секундта қатты бір өзгерістер бола қоймас. Бұл раунд әрине күмәніміз жоқ. Раундты Парвиз Насрулаев өз еншісіне жазып кетті. Да, тут вообще без спор. Міне тағы да шынтақ. Сақ болу керек әрине, рефери ескертіп отыр. Шынтақпен соққыны желкеден желкеге жаудыруға болмайды. Соңғы секундтар. Я басымдылықты раундтың соңына дейін ұстап қала алды. Парвиз Насрулаев жақсы позициядан тәуекелге бармай позицияны ұстап екінші раундта өз еншісіне жазып кетті. Және бұл қызығы бұл бэкмаунт позициясын қандалу деп өзі беріп қойды қарсыласы. Тепе-теңдікті сақтай алмай, міне осы сәтте болу керек. Иә. Қадам жасап бара жатып сол қолымен қарсыласының аяғына шалынып құлаған еді. Және бұны Парвиз Насрулаев жақсы қолдан алды. Дарханға күрес керек деп қайта-қайта айтып отыр. Онысы дұрыс та шығар, бірақ Дабылбектің қолынан әзірше күресу келмей жат. Третий заключительный раунд.
Екінші раунд тұтылған түсінген қазір дабылды өзі шабылдайтын болады. Оу, аяқтайып кетті ол. Поскользнулся здесь. Парвиз. Рефери ары жалғастырып. Не, алған тұлды дабылбек. Локик. Насырлаев тоқтар емес. Тоқ өткізіп жатса да қысым көрсетуде. Мне тогда Солахай вообще агент. Джеб. Здесь на самом деле Даракан должен больше прессинговать, больше атаковать. Именно он должен быть инициатором. Ну что по ощущениям, что проигрывает этот поединок. Да, действительно, нужно ему, наверное, включить борьбу в этом раунде. Полона в клинче. Брак не курнули. Генерин стоп. Курды, брак. Нәтижеге қол жеткізе алма. Мне енді көрек. Кайдан болар ма? Арқасына шық кету керек қарсыласының. Сразу же, но... Текеден күттік ғалай сұтай, да, Насырлай? Кәдімге бір мысық сияқты кәдімге. Қимылдан. Жеке өсі здесь, Парвиз. Ағда сол. Қарапайым екі соққы, е? Бокс тілмей айтқанда бір-екі. Болды. Бірақ нәтиже беріп жатыр. Қолдар өте жылдам, соққылар ауыр. Өзбек спортшысының. Я, қанбасының бетінде су ма, әлде бұл спортшылардың терісі ма ағып жатты. Уважаемые болельщики, давайте поддержим спортсмена! Дархан дабылбекте. Назар аударып отыр. Арғары жалғастырамыз. Дабылбек бірден қысым көрсетуде түсініп отыр. Әрине, қазір жеңіс қазақстандық спортшының қолынан сытылып шығып бара жатыр. Бірдеңе жасау керек. Да, нужно рисковать. Половина раунда остается. Снова пытается пройти для проведения тейкдауна. Дым жасатпайтын Насырлаев. Жекпе-жек тізгін толықтай өз қолын алып алған. Жоқ, бұл енді тым айқын шабыл. Силы жоқ, о, здесь ошибается. Бэкмаунт тағыда. Шпұрыс жасай алады ма? Аяқпен. Забирает спину. Жоқ. Тіпті маунт қазір. Ашыласын үстіне отырып алды. Міне, тағыда бұл жерде Насырлаевтың әлде қайда жылдам екен байқау отырмыз және созып тіпті ішке жатқыз алды. Олай да, бұлай да. Дабылбек қорғануда, бірақ... Минута остается. Қалай дегенмен, қиын позицияды, міне! Дабылбек әйтеуір өз дегеніне жетті, бір жарым минут уақыты бар, шабуылдау керек. Парвиз Насырлаев предложил своему оппоненту, и нужно воспользоваться этим. Иә, бірақ... Дархан бұны әзірше қолдан алмай жат. Қарсыласын қолдарын байлап тастаған Насырлаев. Арқада жатыпта қазір қарсыласына біраз қиыншылықтар тудыратына еш күмәнім жоқ. Парвиз пока не может воспользоваться вот этим шансом. Удосрочить своего оппонента за минуту до окончания этого поединка. Угроз абсолютно с его стороны никаких не наблюдается. Шпуршайтсын өзде отырған сияқты, иә. Қайта-қайта қарсыласын қолын, иә. Ну да, держит такой высокий гард, обрати внимание, что... Сколько секунд тар. Жақта. Ойла отырған шығарсыздар, дабылбектің жан келді. Секундант идут. Все болельщики.
соңғы секундтар дабылбек соққы жалдыруға енді мүмкіншілік алды. Аяққа тік тұрып, өте жақсы. Мүмкіншілік бар әлі мезінен бұрын аяқтауға. Үдету керек шабылды, тоқтауға болмайды. Бірақ шаршады, әбден шаршады, біз оны түсініп отырмыз. Архан дабылбек. Бірнеше секундтар қалды, жоқ. Насырлаев өте жинақы. Барлығын түсініп отыр, барлығын қадағалап отыр. Жекпе-жек аяқталды. Тамаша. Парвиз Насырлаев, Дархан Дабылбек. Жартылай жеңіл салмақ. Төрешілердің шешімін күтеміз. Дәл басын ұққан дегенмен Насырлаевтың қолында болған сияқты болып көрінді бізге. Бұны енді төрешілер құптайды ма, құптамайды ма, сәл уақыттан кейін білетін боламыз. Турнирдің бесінші жекпе-жегі міне осылайша өз мәресіне жетті. Итогом трехраундового боя в этом поединке единогласным решением судей победу одержал боец из синего угла октагона Парвиз Насрулаев. Парвиз Насрулаев, осылайша 3-0 рекордын иегері, міне 2023 жылғы екінші жекпе-жегінде негізгі лига аясында екінші жекпе-жегіне қол жеткізіп отыр. Керемет тартысты. Айқас. Екі жігітте жанкүйерлер тарапынан қошеметке лайықты шынымен. Жекпе-жектің ең үздік сәттерін тамашалап шығайық. Содан кейін жалғастыратын боламыз.